Мына дәріден менің қатты жөтеліп жүрген қызым бір ай жөтеліп тоқтамай қойған, не берсем де тоқтамай қойған жөтелі осы дәріні ішіп шақ күнде жазылды. Бұл таза клюквадан жасалған пробиотик. Бұл жерде құрамы таза шөптен жасалған, сондықтан ешқандай зияны жоқ. Бүкіл жаңағы жөтел, тамақтың ауруы, ауызды уылғаны барлығын кетіреді екен. Балаларға да беруге болады, үлкендерге де ішуге болады. Өте күшті. Мен өзім осы қызымның жөтелін осы 3-ақ күнде тиді осы дәрі. Сондықтан алыңыздар.